Сәлеметсіздер ме? Бүгін сіздермен бірге Camtasia'ның мүмкіндіктері туралы айтатын боламын, және Camtasia'да қандай монтаж жасау жолының қандай ерекшеліктері барын және қалай жасау керектігін көрсететін боламын. Camtasia'мызды ең алдымен басып аламыз. Басып алғаннан кейін бізде рекорд деген жер бар Camtasia'ның. Осы арқылы біз экранның бетін және де экранды видео жасай аламыз, аудиомызды және де өзіміздің микрофонымызды және де бергі қарай өзімізге қарап тұрған дәл осылай видео запись жасай аламыз. Және де екінші ол бізде Camtasia'да видео монтаж жасай аламыз. Бұл жерден қалай монтаж жасау жолын көрсете кететін болсам, ең алдымен бізде Camtasia'да видеомызды монтаждау үшін осы жерде бізде медиадан өзіміздің файлдарымызды таңдап аламыз түсірілген. Мен мына жерде өзім таңдап алғанмын. Осыны алып, осы өзімізге керекті жерге қою арқылы, төменгі жолаққа қою арқылы осы видеомда өзіме керекті жерін қиып аламын. Меніңше маған мына жерде логосы керек. Осылай өзімізге қиятын жерімізге келтіру арқылы осы видеоның үстін басып, мына жерде көрсетілген белгіні басу арқылы осы видеоны қырғанбыз. Қырған уақытта видеоның жартысы қалады. Ол өзімізге керексіз жерді өшіріп тастаймыз. Және де қалған видеоның қалған уақытта бұл жерде тағы да керек емес болатын болса, бұны да дәл осылай видеоның үстін басып қырқып тастаймыз. Мінекей осылай бізде тұр. Енді бұны біз үлкейтеміз. Өзімізге керекті жерін ғана аламыз. Екінші, мына видеом керек маған. Бұл видеоны келтіреміз. Бұл видеоны келтірген уақытта қойып алайын өзіме керекті жерлерін. Осы видеоны келтірген уақытта мен потун бейне өңдеу мүмкіндіктері деп қойып алдым. Осыны қойып алғаннан кейін бізде ары қарай менің өзі жасалған келесі видеом кетеді. Осы видеоны өзімізге керекті жерін ғана қиып аламыз. Осылай жаңағындай мына батырманы басу арқылы. Бұны да өшіріп тастаймыз керек емес жерін. Жақындатамыз. Енді осы потун деп көрсетілген ғой. Енді осы жерді біз тағы да қиямыз. Керек емес бөлігі. Енді осы бөлікті өзіне қарай жақындату үшін animation деген жері бар. Және де оны алғанымызда осы жерді жақындатамыз. Мінекей осы уақытта бізге мынау жақындайды видеомыз. Googleға потун деп жазған жерімізді бүйтіп жақындатамыз. Көрдіңіздер ме? Осылай жақындайды. Содан кейін ары қарай видеомызды жалғастыра береміз. Қайтадан өзіміздің видеомыздың уақытысына түсті. Қалай полный экранды көрсетті. Енді бұл жерден өзімізге керекті жерлерін ғана қалдыру үшін тағы да қиып аламыз. Мына жерде Render Forest'ың өзіне кірген уақытты мен алып қалғым келіп тұр. Сондықтан видеоның үстін басып, мына жерде көрсетілген split деген кнопка бар. Соны басу арқылы екіге бөліп аламыз. Және керек емес жерін біз өзіміз қиып тастаймыз. Мінекей көрсетілген. Бұл жерде де потуннан кейін потунның өзінің сайты. Одан кейін бізде арада animation көрсетілген. Осы жерден анимацияларды белгілейміз. Бұл анимацияларды белгілеген уақытта бұл жерден де мен өзіме керекті видеолардың мүмкіндіктерін көрсетемін.
мына жерде мына кнопканы animation look деген жақындатып көрсетілу керек. Бұл жерде мен дәл жаңағыдай жақындатып көрсетемін. Тағы да жақындатамыз. Біздің мына оң жақ беткейінде көрсетілген, қай жеріне шейін көрсетілген екен. Осы оң жақ бетіне жақындатып, нақты қай жерді бізге жақындатып көрсету керектігін өзіміз анықтап нақты қылып түсіреміз. Міне осылай өзім жақындайды. Енді қазіргі видеоны қайта қарап көрейік. Мінекей осылай жақындайды. Жақындаған уақытта уже мына жерде біз полный экран ашылу керек. Сондықтан шүлі қиямыз қайтадан. Бұл уақытта екінші біздің экранымызға әсер етпейді. Осыны қайтадан ауыстырамыз. Жақындатылды, басылды. Басқаннан кейін қайтадан экран үлкейді. Арда animation дегенмен жақындатуымыз керек. Видео, тақтайша, мультфильм деген сөздерді әрқайсысын жақындатуымыз керек. Оны да дәл жаңағыдай жақындатамыз. Мінекей бұлай көрсететін болады. Түсінікті деп ойлаймын. Ары қарай жалғасақ. Екінші бізде мынада анимациялық жағын түсіндіргім келген бұл видеода. Bluetooth бағдарламасының дәл бұны қалай қиямыз, екінші түрі ашылған мына жерде. Қазір керек емес жерін қиып тастаймыз. Керек емес жерін қиып тастаймыз. Видеоның үстін басамыз. Мына оң жақ бұрышында сплит деген батырма бар. Оны басу арқылы видеоны көшіреміз. Және де керек емес жерін алып тастаймыз. Мына жерде мен қалай лазать арқылы, қалай анимациялық персонаждар қалай табу керектігін көрсеткен. Дәл осы жерге, дәл жаңағындай осы маркетинг видео деген жерді жақындататын боламыз. Бұны да қалай жасаймыз? Камтасияда оң жақ бетінде тұрған animations деген нүкте бар, сол арқылы батырма бар, сол батырма арқылы мына жерде лупасын үлкейтеміз де өзімізге керекті бетке қарап қоямыз. Мінекей бұл уақытта бізге маркетинг видео деген ашылды. Осыны бас деп біз сақтап көрсетеміз. Екінші уже біз мына уақытта полный экран көрсетілген керек болғандықтан қайтадан дәл осы видеоны үлкейтеміз. Бұл уақытта міне қараңыздар. Қайта видеоны қарап көрсек. Жақындайды. Видеоның өзі мынандай. Жерді ауысты, жақындайды. Загрузка болып жатыр. Міне ашылған уақытта біз уже без экранды көрсетеміз. Аштық. Мінекей ашылған көрсетілген. Бұл жердегі аудиозапистің бәрін біз видеоның үстінен жазатын боламыз. Музыканы да аудиозапистің барлығын солай көрсетеміз. Ендеше келесі біз мына жерде уже анимацияларды көрсетіп жатырмын, қандай екенін көрсетіп жатырмын. Осылай таңдайтынын көрсетіп жатырмын. Және де бұл видеоның мына жерде маған керек жерін ғана қиып аламын. Мына жер керек. Оған керек емес жерін сол видеоның үстін басу арқылы видеоның үстін басу арқылы қиып және жақындатамын. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай, дәл осы видеоның скоростын көбейту үшін мына жерде визуал деген жер бар, сол жерде speed деген батырма бар. Осыны басқан уақытта
және осы жерде видеомыздың скоростін азайта аламыз. Осылай өзімізге керекті қылып өзгерте аламыз. Мінекей уже мына уақытта бізде видеомыздың дайын болған, және де артық видео жерін қайтарайық. Осылай біздің Camtasia'да видео монтажы аяқталды. Толық версиясын қазір көрсетемін. Енді бұл жерге біз аудио қоямыз. Жерде голосовой басамын. Өзім голосовой басып, жерге старт дегені басқан уақытта біз уже мына жерде голосовой жүргізіп жатырмыз. Көріп тұрсыз. Осылай өзіміздің аудиомызды қою арқылы видеомызды аяқтаймыз. Сіздерге толық нұсқасын көру үшін видеоның бас жағында көрсеткендей дәл осындай видео жасап шығады.